Оңтүстік Қазақстан облысы арқылы халықаралық бағытқа жолаушы тасымалдайтындар тиісті талаптарды сақтамайды. Шымкент қалалық көлік прокуратурасының өкілдері полициямен бірге ұйымдастырған рейд кезінде Қытайға Бішкек және Ташкент қалаларын бетке алған көліктер тоқтатылып тексерілді. Нәтижесінде жүргізушілерден бірқатар заң бұзушылықтар анықталып отыр. Кейбірі тексеру кезінде орындықтарды жатын төсектерге қолдан алмастырып алған болса, енді бірінің көлігі техникалық байқаудан өтпегені де анықталды. Құзырлы орган өкілдерінің мәліметінше, соңғы 2 айдың ішінде өңірімізде 20 адамның қазасын алып келген 3 факті болды. Себеп осындай заңсыз тасымалдаушылардың және көліктердің техникалық ақауларынан болып отыр. Атап айтқанда, заңмен қарастырылған орындықтарын шешіп, жаңағыдай жатын бөлме ретінде орналастырып тастауы, сондай ақынанда техникалық байқаудан өтпеуі уақытылы автобустардың. Сонымен қатар, жаңағыдай рейс алдындағы медициналық және техникалық осмотрдан өтмеу себеп болып отыр.